Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып ақылды аң. Здравствуйте, ребята! Сегодняшняя наша тема – умный зверь. Жаңа сөздер, новые слова. Напиши в словарь и выучи. Үйір – стая, жорыққа шығу, выйти на поход, қоректенеді, питается. Менімен бірге оқы. Із қалдыру, үйір, жалғыз, қасқырдың сырттаны. Бірінші тапсырма. Сөйлемдерді оқы, бос орынға жаңа сөздердің бірін қой. Прочитай предложение, вставляя новые слова. Сырттаны, қасқырлар үйірді басқарады. Жалғыз жүрмейді. Олар үйір болып жүреді. Қасқырдың. Екінші тапсырма. Келесі беттегі суретке қара, сұрақтарды көршіңмен талқыла. Посмотри на картинки и ответь на вопросы. Қасқырлар неліктен бірізбен келе жатыр деп ойлайсың? Как ты думаешь, почему они идут по одной линии? Ең алдында қандай қасқырлар жүреді? В самом впереди какие волки идут? Бір қасқыр соңында неге жалғыз келе жатыр? И почему один волк идет в самом конце один? Оның алдыңғы үш қасқыр неге бөлек келе жатыр? Почему они идут впереди? Үшінші тапсырма. А. Мәтінді тыңда және жүргізіп оқы. Өз болжамыңды тексер. Прочитай текст и проверь свои предположения. Қасқырлар өте ақылды. Олар топтасып тіршілік етеді. Бірін-бірі қорғайды. Жорыққа шыққан кезде ең алда кәрі, ауру қасқырлар жүреді. Қалған қасқырлар алға шықпайды. Осылайша кәрі қасқырлар топтан қалып қоймайды. Олардан кейін ең мықты қасқырлар жүреді. Қалған қасқырлар ортада болады. Ал қатардың соңында тағы бір топ күшті қасқырлар жүреді. Ең соңында қасқырдың сырттаны жалғыз болады. Ол топты бақылап жүреді. Қасқырлар да табиғатқа пайдалы. Олар көбінесе әлсіз, ауру аңдарды ұстайды. Задание А. Дополнить предложение. Волки очень умные, они живут группами, защищают друг друга. В походе самые впереди старые, больные бывают. Остальные волки не выходят вперед. Таким образом, старые волки не отстают от группы. Они вслед за идут самые сильные волки. Остальные волки идут в середине. В самом конце идет еще одна группа сильных волк. И в самом конце идет вожак. Он следит за группой. Волки также полезны для природы. Они часто ловят больных зверей. Төртінші тапсырма. Сұраққа жауап жаз. Қасқыр қандай аң? Ответь на вопрос. Волк какой? Қауіпті, опасный. Жабайы, дикий. Ақылды, умный. Қасқыр жылдам, быстрый. Келесі тапсырма. Сөз жұмбақтың шешімін тап. Отгадай сканворд. Тігінен по вертикали, көлденеңнен по горизонтали. Проверь себя. Өзіңді тексер. На этом мы закончили урок. Подпишись, чтобы не пропустить следующий урок. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау бол.